Келес аптадан бастап шетелге ұшатын әуе рейстердің саны қысқарады. Бүгін премьер-министрдің төрағалығымен өткен ведомствоаралық комиссия отырысында ковидпен күресудің қосымша шаралары қабылданды. Сонымен шешімге сай ел аумағына келгендердің барлығы ПТР тестілеуден өтуге міндеттеледі. Әрі тестіден өткен туралы анықтаманың жарамдылық мерзімі 3 күн деп белгіленді. Сондай-ақ бизнес субъектілердің қызметін жандандыруға қатысты да бірқатар шешім бекіді. Осы сенбіден бастап жасыл, яғни тұрақты эпидемиологиялық ахуалы бар өңірлерде сауда үйлері, жабық базарлар, ойын-сауық орталықтары сағат 5-ке дейін жұмыс істейді. Ал келесі дүйсенбіден кинотеатрлар қашықтықты және маска тағу режимін сақтай отырып 30%-дан аспайтын көрермендермен жұмысын қайта бастамақ. Айта өтейік, тұрақты эпидемиологиялық ахуалы бар өңірлерге қазір Шығыс, Батыс Қазақстан, Маңғыстау, Атырау облыстары мен Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары кіреді. Десе де мектепке дейінгі мекемелерінің, бильярд, компьютер клубтарының, ойын-сауық мекемелерінің, банк залдарының, түнгі клубтардың қызметіне салынған тыйым сақталады. Облыс аралық жолаушылар тасымалдарына және ортақ вагондарды құруға да тыйым салу жалғасады. Көріп отырғанымыздай, әлемде және әсіресе Қазақстанның әуе қатынастары бар мемлекеттерде коронавирусты таралу бойынша жағдай тұрақсыз. Қазақстанда коронавирусқа қатысты жағдай көршілес мемлекеттерге қарағанда тұрақты болып тұр. Осы ретте еліміздегі санитарлық эпидемиологиялық жағдайды қатаң бақылауға алып, вирустың таралуына жол бермеу үшін нақты шаралар қабылдау қажет.